Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Денсаулық өмір бұлағы және біздің бірінші байлығымыз демекші Денсаулық сағаты рубрикасына қош келдіңіздер. Біздің рубрикада біз әр түрлі факторларменен, мәліметтерменен, кенестерменен бөлісіп, шын жүректен сіздердің дендеріңіз сау болғанын қалаймыз. Сол үшін біздің рубрикаға қош келдіңіздер. Дайындалып тұрыңыздар. Өткені келесі минуттарда қызықты фактілерге ие боласыздар. Енді достар, ең бірінші байлығымызды қолымызға алып, алға кеттік. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер, соңғы жаңалықтар, қызықты факторлар. Біздің рубрикада. Қытай зерттеулер тақырыбы. Денсаулық сағат бағдарламасында құрметті достар, құрметті біздің тыңдаушыларымыз. Армысыздар, ассалаумағалейкум. Ақауыздар мен майларға бай тамақтану кезінде денені жылыту үшін қолданудың орнына калория дене майы ретінде жинала бастайды. Егер калорияны едәуір шектеу салмақ жоғалтуға әкелмесе, кесінше, ақауыздар мен майлар аз тамақтану кезінде калория денені жылытуға кетеді. Зерттеулер көрсеткендей, май ретінде көп калория жинау және қыздыру үшін калорияны жоғалту дененің тиімді жұмысын білдіреді. Мен сіздің денеңіздің сәт тиімді жұмыс істеп, калорияларды майға емес, жылуға айналдырғанын қалаймыз. Бұл үшін ас майлар мен ақауыздарды жеу жеткілікті. Бұл біздің Қытай зерттеуінің дәлелі. Қытайлықтар физикалық тұрғыдан белсенді болғандықтан және ас май мен ақауыздармен тамақтану арқылы денені жылыту үшін көп калория жұмсайды. Бұл тіпті ең аз физикалық белсенді қытайларға да қатысты. Есіңізде болсын, біздің денемізде майдың жиналу процесін өзгерту үшін күніне 50 кал қажет. Сондықтан сіздің салмағыңызды өзгертіңіз. Біз тәжірибелі жануарларды тамақпен тамақтандырған кезде дәл осындай әсерді байқадық. Ақауыз ақ, олар үнемі аздап көп калория жинады, ал салмақ арты калориядан арылып, оларды жылуға айналдырды және физикалық белсенділікті өз еркімен арттырды. Ал мұндай жануарларды диета стандартты жануарларға қарағанда қатерлі ісік ауруы аз болды. Біз олардың калориялары тезірек жинап, денені жылыту үшін жылуға айналғанын анықтадық. Өйткені олардың саны арты, олар сіңіретін оттегі. Тамақтану метаболизмде аздап өзгеріс тудыру мүмкін екенін түсіну. Дене салмағының айтарлықтай өзгеруіне әкелетін өте маңызды және пайдалы. Бұл тиімсіз болып табылатын қатаң диеталардың реттелмені процесінен айырмашылығы. Дене салмағын ұзақ уақыт бойы бақылаудың реттелген және шынымен тиімді механизмі бар екені білдіреді. Бұл сондай-ақ жиі байқалатын фактіні түсіндіреді. Құрамында ақауыздар мен майлар аз және негізінен өсімдік негізіндегі тағамдардан тұратын адамдар. Егер олар бірдей немесе одан да көп жалпы калорияны тұтатында, артық салмақ қиындықтарын тап болу ықтималдығы аз. Тамақтану және дене мөлшері. Майлар мен ақауыздардың азайтылған және көмірсулардың көп мөлшері сізге салмақты азайтуға көмектесетін енді білеміз. Бірақ егер сіз көбірек болғыңыз келсе ше, дененің максималды мөлшеріне ие болу туралы шешім көптеген мәдениеттерде жиі кездеседі. Азия мен Африкадағы орталық дәуірде еуропалықтар тіпті кішкентай адамдарды аз өркениетті деп санады. Дене мөлшері батылдықпен және үстемділікпен байланысты. Көптеген адамдар аққауызға бай жануарлардың тамағын жесе, олар үлкендірек және күшті бола алады деп санайды. Бұл көзқарастардың негізінде аққауызды қолдану физикалық күш үшін қажет деген ой жатыр.
Бұл пікір әлемде бұрыннан бар. Қытайда бұлшықет массасының спорт түрлерін ынталандыру және олимпиада ойындардың жақсы нәтиже көрсету үшін ақауызға бай тағамдарды да ресми түрде ұсынды. Жануарлардың тағамында ақауыз көп. Сондықтан бұл ақауыздың сапасы жоғары деп саналады. Жануарлар ақауызы тез дамып келе жатқан Қытайда басқа елдердегідей беделге ие. Алайда жануарлардың тамағын жеу бұлшықет массасын көбейтудің жақсы тәсілі деген ойдың бір кешімшілігі бар. Жануарлардың ақауыздарын көп тұтынатын адамдарда жүрек тамыр аурулары, қатерлі ісік және қан диабеті жиі кездеседі. Мысалы, Қытай зерттеу жануарлар ақауызының қабылдау арасындағы байланысты анықтады. Сондай-ақ, жалпы және жаман холестериннің деңгейі жоғары. Сонымен қатар, жануарлардың ақауызын жеуге байланысты дене салмағын жоғарылаумен 3-3 қатерлі ісік және жүректің ишемиялық аурулары жиі кездеседі. Меніңше, бұл тілек көп болуы. Сондықтан, мүмкін жақсы емделуіне өте қымбат баға. Бірақ, ауырып қалу қаупын азайтуға отырып, сіздің өсу әлеміңізді толығымен жүзеге асыруға бола ма? Қытайлық зерттеу барысында балалардың өсу қарқыны өлшенбеді. Бірақ, ересектердегі өсу мен салмақтың өсу қарқыны өлшеді. Алынған ақпарат таңқаларлық болды. Арасында 10 корреляция байқалды. Олардың тамаққа көп ақау және ұлғайту дене үшін ерлер және әйелдер. Бұл әсер негізінен өсімдік ақауызын тұтынумен байланысты болды. Өйткен ол Қытайда тұтынылатын ақауыздың 90% құрайды. Өз жүзінде жануарлар ақауызын қолдану арасында 10 байланыс байқалды. Және дененің массасына артуы. Және бұл жағынан да тиімді. Сүт болды. Оны сәт мұндай болды. Елеулі атап өтілді. Өсімдік ақауызын тұтынудың артуымен арасындағы 10 корреляция оның емделуімен және массасына денесінің өсу ақауызға байланысты. Сондықтан жануарлар мен өсімдік ақауызы да тиімді. Бұл дегеніміз адамдар өсімдік негізіндегі диетаны ұстану арқылы олардың өсу мен дене салмағының генетикалық әлеуеттік жүзеге асырады. Неліктен тамақтануда жануарлардың тамағы өте аз немесе мүлдем жоқ дамушы елдердің тұрғындары әдетте батыс елдердің тұрғындарынан қарағанда аз. Осындай сұраққа да ол басқа анықтамаларды келесі бағдарламада білуге тырысамыз, құрметті достар. Бүгінге осы бағдарламамыз аяғына келді. Жалғасын келесі бағдарламада жалғасамыз. Сол уақытқа дейін сау сармет болыңыздар. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер, соңғы жаңалықтар, қызықты факторлар біздің рубрикада. Әуелі байлық – денсаулық, екінші байлық – он саулық, үшінші байлық – ақ жаулық. Ал енді осындай радио парақшадан кейін не дейміз? Барлықтарыңызға денсаулықтарыңыз зор болсын деп тілейміз. Денсаулықтың өзгеруі кішкентай нәрселерден басталады. Осы мен біз берген кеңестер мен мәліметтер шын жүректен сіздер үшін қандай да бір болсын жәрдем берді деп үміттенеміз. Тыңдаушыларымызбен келесі радио парақшасына дейін қош тасысамыз. Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Барлықтарыңызға «Шын жүректен сөйлесек» рубрикасына қош келіңіздер деп айтпақшымыз. «Шын жүректен сөйлесек» бағдарламасы әртүрлі қызықты тақырыптарға арналған. Шындығында «Шын жүректен сөйлесек» деген сөздің мағынасы екі достың, екі адамның ортасындағы шын жүректен сөйлесуі, бір-біріне сенуі, ашықтық пен шындықты білдіреді. Сол үшін біздің бағдарламалар әртүрлі қызықты тақырыптарға арналған. Дайындалыңыз жаңа қызықты мәліметтерге ие болуға. Ондай болса, кеттік. Thank you.
сөздер, сырласу, қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Сәлем достар, қош келдіңіздер. Біздің шын жүректен сөйлесейік бағдарламамызға келіңіздер, бірге шын жүрекпен сөйлесіп, сіздердің назарларыңызға керемет 25 неке оқиғаларын жалғастыра кетейік. Қымбатты бауырластарым дейді келік тапта. Өздерінің от кешін, ауыр азап шегіп, сынылғандарыңды оғаш нәрсе деп ойламаңдар. Қайта не ғұрлым көбірек мәсіх секілді азап шексендер, сол ғұрлым көбірек қуаныңдар. Сонда мәсіх салтанатты ұлылықпен қайта оралып ашық көрінген кезде шаттанып қуанатын боласыңдар. Неке дегеніміз рухани тазартатын үдеріс. Ал Құдай біздің тазатушымыз. Құдай сіздің қиындықтарыңызды себепкері болмай, керісінше өзіңізді және жұбайыңызды Исаға көбірек ұқсату үшін кез келген қиын жағдайды пайдаланады. Шындықтан айтсақ, біздің әр қайсымыз қиындықтарды ұтпаймыз. Егер біздің қолымыздан келгенде біз оларды қашатын едік. Бірақ қиын жолдарда бір маңызды нәрсе бар. Уақыт арнап қиын жағдайлардың артықшылықтары туралы жазылған келі жазбалардың аяттары ойланып оқыңыз. Біз сізге некеге қатысты бірнеше аяттарды таңдап алып оқу ұсынамыз. Құдай менің күйеуімнің әйелімнің жүретін жолын жақсы біледі. Ол мені жұбайымды сынап тексергенде алтын сияқты таза болып шыға келмейді. Уа Құдай, сен сынақтан бізді мені және күйеуімді әйелімді болмаса өткіздің, күмісті балыққандай тазартып бердің. Адамдарды басамызға шығардың. Онда судан да бізді өткіздің. Ал ақыры молшылыққа жеткіздің. Бауыр тасамда ерлі зайыптылар мені, сендер алуан түрлі қиындықтарға ұшырағанда бұл жайтын қуанышпен қабылдандыр. Себебі сендермен, сенімдермен сынып берікте шынайы екендігін дәлелдену төзімділік тудыратынын білесіңдер. Тек төзімділіктердің іс жүзінде соның дейін жетуге тиіс. Сонда сендер рухани жағын жеттікте кемелденіп те ешбір кемшіліктерді қалмайды. Азап шегулерінің мақсаты шын жүректен сенгендеріңді дәлелдеу. Жойылып кету мүмкін алатын отты бақылаған кезде сиініп тазартылады. Сол сияқты алтыннан әлде қайда бағылы сенімдерде де бастан кешкен азаптарын арқылы сынылып берікте шынайы екендігін дәлелдеді. Сонда Иса Мәсіх қайта оралып ашық көрінетін күш Құдай сендерді күйеуі және әйелі мадақтап деді, құрметтеп бөлмек. Біз тап осы көздерге рубайыңызбен бірге бастан кешірім сынаның некен қайғы қасіретінде де жауамды қысқаша сөйлетіп жазыңыз. Егер сіз менің күйімді әйелім бір нәрсені осылай болмаса еге де, ойлайтын болмаса сіздің өміріңізде ештене де өзгертілмейді. Сіз өзіңізде өзіңіз өзгерту қажет екенін білген кезде автокөрі өзгертуді басталады. Кішкентай тоқтай тұрыңызда. Келі рух менің жүрегім мен ақыл парасатыма не болып жатыр? Сен нені өзгерткің келеді? Өзім қатысты мен қай жерде қателестім? Маған сенің дауысыңды естуге және сенің сөздеріңе мойынсұнуға көмектесе гөр де Исаның атымен де синайын дұға етіңіз. Сенімнің болуы бұл таңғажайып некені құрылыс рандай бекеттермен қамтамасыз етеді. Ал үміт бұл оның жасалу үшін сызылған сызбасы болды. Сенімнің көзі Құдай оның сізге және сіздің жұбайыңызбен деген сенімі болады. Егер сіз оған сенім артсаңыз, ол сізге өзін сызбасын және сіздің амандалығыңызды ерлі зайыптылар одағы құруға күш қуат береді. Пайғамбар немесе сенімнің мойынсұны өзінің кітабында бағушы мен көмендегі түсіндірілді. Сенің дегеніміз сенім. Бұл сире кездесетін хош істермен мәсіхшіл өмірдің ғажайып өзгерістері орналастыралып
көп кішкентай болып келгендер. Ол тек тәңірдің қолынан үшін тигізіп бата бергенін тосып отырады. Егер адамның жүрегінде сенім болатын болса, онда бұл адамның ішкі дүниесінде орналастырған даму мен ұлғайу уақытының мәселесі сенімнің бізді Құдайдың ұлымен байланыстыратын сонша, біз онымен мәңгі бақи бірлестірілетін боламыз. Және оның өзгерістінген шелігінен барлық қатықтанқы біздің қарамызға қосылады. Сонымен сенім дегеніміз не? Ол қайдан пайда болады? Өз өміріңізде сенімнің өсуі қалай көруге болады? Осы күндізілерді тен сізге нені ашып беруге жазып алыңыздар. Мінке осындай әрине сізге сеніммен бірге үміт те қажет болады. Бұл ерлі зайыптылар одағы үшін Құдай жасап берген сызбасы. Аздап бөгіле тұрсыңызда келісімдікке мінажат дейдіңіз. Дұғаны оқыныңыз. Тәңір ие маған және менің әйеліме, күйеуіме, біздің немекемізге арналған Құдайдың жанда диаграммасын кестесін салшы. Сен Ибраимға аспанларды жұлдыздармен бір алды өмір сүретін сипатта біргендей, біздің жүрегімізге бізге түсінікті болатын және мәңгі бақи есте қалатын бейнені қызып берші. Иса Мәсіх атынан аумин. Қараңыз, сен дандығында тыңдаңыз және Тәңірдің сізге не ашып беретінін жайлы жазып алыңыз. Сенім мен үмітті алу үшін сізге қажет болатын тағы бір адамгершілік аңғаратын сөздер болады. Бұл бой ұсынушылық, мойындау, айындалға амдау. Уа Тәңір ие, мен сенсіз ештеңе де істей алмаймын. Алайда сенің бірге барлық нәрсені жасау қолыңнан келеді деді. Егер сіздің жүрегіңізде мойындау орналастырып болса, онда Құдайдың сіздің некеге арналған бірақ жоспарлықтарға есек айтқары ашық болады. Осымен әрине бағдарма бүгінгі күнге аяғына кеп жетті. Сіздерді келесі бағдарламада күтеміз. Келесі жолға дейін сау болыңыздар. Алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Құрметті достар, барлық ең соңғы кеңестер аяқталған соң біздің программамыз соңына келіп қалды. Осы біздің мәліметтер, осы рубрикада айтылған әрбір сөздер сіздерге өзінің қандай да бір пайдасын алып келді деп шын жүректен сенеміз. Және бұдан да көптеген рубрикаларымыз бар. Басқа рубрикаларымызда біздің зерттеулерімізде сіздер үшін тағы да қызықты мәліметтер дайын. Біздің шын жүректен сөйлесейік парақшамызда көптеген әдістер, ең соңғы кеңестер адамның нравственность жақтан, моральдық жақтан тазалап, байыта тұрған соңғы кеңестердің барлығын жаңарады. Сондықтан алдыңғы күндерде бізбен бірге болыңыздар. Өткені барлық қызықтар алдыда. Бізбенен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенімізше сау сәлемет болыңыздар. Жан дүниеңді байытқан, жүрегіңді жаңғыртқан, өмірдің мағынасын ойландырған рухани жаңғыру рубрикасы. Ассаламу алейкум, біздің тыңдаушыларымыз. Келі кітаптың шындығын ашып берген қысқа бағдарламасына қош келдіңіздер. Барлығынан жоғары жаратушы біздің қараңғылықта жалғыз қалдырып қойған емес. Өйткені ол келешекте не болу керек екенін келі кітаптың парақтарында ашып береді. Немесе келіңіздер, бізге қосылыңыздар. Жаратушы бізге нен ашып бергенін зерттейміз. Жүніс пайғамбар Ниневеге келіп, 40 күннен кейін бұл қала қирап, бұзылады да типыл болып қирайды деп жариялағанда, Ниневе халықтың өзгергенін көріп, Құдай оларға сынақ уақытын ұзартқан болатын. Соған қарап, Жүністің уағызы Құдайдан емес деп айтуға болмайды.
Дәл сол кездегілей адвентистер уағыздаған хабарда Құдайдың тарапынан берілген болатын. Алла адам баласын қатал сынақтан өткізеді. Бұл хабар адамдарды екі топқа бөліп тастады. Бір Құдай жағындағылар енді бір оның қарсыластары болатын. Егер мен өмірімді жаңадан бастаған болсам, қайтадан осы жолмен жүріп өтер едім, дейді Миллер. Көп күткен салтанатты кездесудің болмай қалғанына қынжылғаның рас, бірақ Құдайдың міндеті түрде келетініне күмән жоқ. Қателессем де шынайы қателестім. Өйткені мен Құдай алдындағы парызымды өтеген болатынмын. Өзім неге сенсем, соны уағыздадым. Еңбегім зая болды деп айта алмаймын. Осы уағыздардың арқасында қаншама халық киелі жазуды зерттеп, ақиқатты танып білді. Мен ешкімнен қорққаным да жоқ, жағынғаным да жоқ. Бұл өмірге жармаспаймын. Егер Алланың жарлығы солай болса, өлім алдында селт етпеймін. Бірақ Құдай өз халқын көзінен бір сәт тасса қалдырған жоқ. Тағдырыс кезінде Мәсіх өз халқын сенімдеріне берік болыңдар. Өйткені алатын сыйларын алды, шындандыр. Көп қалған жоқ. Тәңірлерің келеді, кешікпейді. Құдай дегендер сенімдерінің арқасында тірі болады деп жұбатады. Бұл сөздердің ақыр заманға лайықты айтылғаны түсінікті. Құдайдың аспақтағанын біз кішкеней көреміз. Шын мәнінде ол адамзат баласын уақыт беріп санайды. Шыдамдылықпен күтеді, өйткені жаратқанның мақсаты киелі. Осынан кейін сәттерде әрбір адамның көкейінде осы мен кімнің жетелуіне жүрмін деген сұрақ туындау мүмкін. Оның жауабы біреу ақ. Әділетті иманның арқасында бірі болады. Түнгі айғыдан айыққан сәулесі сенетіндердің жолына жарық түсіргенде аяндардың мөр алынып, олардың түсініктері кенейді. Ал белгілердің тез арада орындалып жатқандарың Исаның екінші рет келуін уақытының алыс емес екенін көрсетті. Және олар шынымен де жаратқан жүрген еді. Асыға күткен оқиға орындалмай қалғанда қапаланып қалған бұл жандардың Құдайға және оның сөзіне деген сенімі арқылы ғана қиындыққа төтеп бере алатын хақ болатын. Арсыз дүние болса оларға, сендер алдындарды енді сенімдерінің бас тартып, адвентистік қозғалыс албастының ісі екенін мойындандыр деп атады. Бірақ Құдай сөзі теңіз толқындай толқып тұратындар менің көңіліме ұнамайды дейді. Сеніммен бас тарту, сол хабарды жеткізіп тұрған киелі рухтың күшін мойындамау өліммен бірдей. Елші Паулдың иманнан бас тартпандар, имандар сыйларын міндетті түрде алады. Сендерге кереге сабыр сақтау, сәл ғана шыдандар деген сөз сенетіндердің бойларын әл жүректеріне нәр болды. Сол себепті де Құдай жолында жүргендер сабыр сақтап, оның кітабын оқып, Алладан түскен сәулені жоғалтып алмауға тырысулар керек. Ең бастысы Құдай сөзінің бір әріпі қалмай орындалатын кәміл сене білген жөн. 22-ші тарау. Құдай үйінің құпиясы. Сонда маған айтылды. 2300 кештер және таңдар өткен соң қасиет қана тазарады. Деген пайғамбардың сөздері адвентистер Құдайдың еркін орындаушы қауымдар сенімінің іргетасы мен бағанасы болып табылады. Бұл сөздер имандылыққа таза сенімде жүргендердің барлығына тыныс. Мындаған адамдар оны күн сайын қайталап айтып отырған. Бұл пайғамбарлық күндер 1844 жылдың күзінде аяқталуға тиісті болған. Барлық мәсіхшілер әлемі секілді адвентистер де қасиетхана болып жер немесе оның бір бөлігі саналды деп есептеген. Олар қасиетхананың тазаруы дегеніміз, жердің отпен аластатылып тазаруы деп ойлаған және де бұл Исаның екінші рет жер бетіне келген кезіндегі орындауға тиісті ақырет оқиғасы болатын. Ендеше киелі кітапта жазылғандай, Иса жер бетіне 1844 жылы қайта оралуға тиісті болды. Барлық айтулы мезгілі өтті. Ал Иса болса жерге келген жоқ.
соған қарағанда жоғарда сөз болған аян қате қалғымен секілді. Бірақ қай жерде қате кету мүмкін деген сұрақ туындайды. Біреулер 2300 күн 1844 жылы аяқталмаған болуы керек деген тұжырымға келді. Бірақ Исаның келмегеніне қарап 2300 жыл 1844 жылы аяқталған жоқ деуге болмайтын еді. Өткен жыл санаудан қате кету мүмкін емес. Даниил пайғамбардың кітабында жазылған бұл аян дәл осы күндерге сәйкес келіп тұр. 69 рет 7 немесе 23 жылдан алынып тұрған 483 жыл Мәсіх Исаға дейінгі жылдар. Ал Иса біздің дәруіміздің 27 жылы шомылу рәсімінен өтіп, Құдайдың батасын алған. 70 рет 7-нің ортасында Мәсіх өлуге тиісті болды. Иман келтіріп, суға шомылу рәсімінен өткеннен кейін 3,5 жылдан соң Иса Мәсіх 31 жылдан көктем айында айқыш ағашқа керілді. 70 рет 7 немесе 490 жыл бойы уақыт Яхуданың тәубеге келу үшін берілген болатын. Айтулы мезгіл өткеннен кейін яхудилер Иса Мәсіхтің бас тартып болатын. Оның шәкірттерінің қуғындай басталды. Содан кейін 34 жылдан бастап, елшілер өз уағыздарын Құдайды білмейтін кәпірлерге бағыттады. 2003 жылдан шегірлеуге тиісті 490 жыл өткенде 1810 жылы қалып тұр. Егер 34 жылдан 1810 жылдан алға қарай санап алсақ, 1844 жыл шығады. Періштені айтуынша, осы мезгілде қасиетхана тазаруға тиісті болатын. Бұл аян өз уақытында орындалды. Осы арада бір нәрседен басқасының бәрі түсінікті. Тек түсініксіз жағдай Исаның келмей қалғаны ғана. Десе де, осы уақытқа дейін өз халқын жетелеп келген Алла оларды осындай қиын сәтте қалдырған жоқ. Мына осы уақыт тез өтіп кетеді екен. Біздің бүгінгі рубрикалардың аяғына да келіп жеттік. Ақпаратымызды, парақшамызды қазір ғана бастаған сияқты едік. Соңында да келіп қалдық. Уақыт деген тегі білінбей өтіп кетеді екен. Бүгінгі 24 сағаттың алтындай жарты сағатын бізге бөліп арнаған үшін рахмет. Егер де өткен сфераларда пайдалы кеңес алған болсаңыз, біз өзіміздің мақсатқа жеткеніміз. Кеңестерді қолданам десеңіз, өзгерістерді кішкентай қадамдардан бастап іске асыра беріңіздер де, жасағандарыңыз үлкен-үлкен жетістіктерге жете берсін. Шын жүректен әрбір берілген кеңестер, сөздер сіздерге пайдасын әкеледі деп сенеміз. Сіздермен бірге кездесулерімізді сөзсіз түрде асыға күтеміз. Сәтті күн тілеп, сіздерменен ұзаққа қорсаспай, келесі кездескенімізше тек қана сау-саламатты болыңыздар дейміз. Достар, біздің базарма бойынша сұрақтарыңыз болса, әрине сіздерге керекті анықтама керек болса, біздің WhatsApp номерімізге хабарлассаңыздар болады. +1 301 760 60 70. Я, достар, сіздер қателеспедіңіздер. Бұл біздің номерлерге ұқсас болмаса да, бұл WhatsApp номер арнайы. Хабарласыңыздар, сұрақтарыңызды қойып тұрыңыздар, анықтаманы алып тұрыңыздар. +1 301 760 60 70 WhatsApp номері.